Ассаламу алейкум, эфирде жаңалықтар қызметі, студияда Еркебұлан Нұрпейісов. Алдымен бүгінгі күннің басты жаңалықтары. Маңғыстауда қарт Каспийдің жағалауы қоқыс полигонына айналып барады. 2 тамызда кешкі сағат 17:42-де Сырым ауданы Жетікөл ауылдық округі маңында өрт тіркелді. Сырымда тасқын су басқан баспаналар жөнделуде. Ауғанстанның Қазақстанмен аралас құраластығы артат. Осыдан 2 күн бұрын елордамыздағы Ауғанстанның өнеркәсіп және сауда министрі Нұреддин Азизе бастаған 210 адамнан тұратын бизнес делегация келді. Олар 3 және 5 тамыз аралығында Астана қаласында өтетін Қазақстан мен Ауғанстанның бизнес форумына қатысады. Сонымен ауғандықтарды бизнес бағытындағы Қазақстанның қандай мүмкіндіктері қызықтырады, тілші сюжетінен білейік. Быйыл сәуір айында еліміздің сауда және интеграция министрі іскерлік сапармен арнайы Ауғанстанға барып, екел арасындағы еркін сауда байланысын нығайтып, барыс келістемес алтыс берісті арттыру туралы шарт қотырып, келісімге келген. Тамақ өнеркәсібін экспорттаушы кәсіпорындардың 18 өкілі қатысқан Қазақ Ауған бизнес форумы туралы ведомство басшысы сапар барысын былай баяндаған. Қазір бірден бизнес форум басталады. Қасымда келген тек бизнесмендер бүгін 18 Қазақстанның кәсіпкерлері, ұйымдары, ұн шығарады, трансформатор, басқа товарларды. Қазір біздер осында Қазақстанның сауда үйін ашамыз, оның өкілін сон жариялаймыз бизнес форумда. Содан кейін Ауғанстан үкіметінің өкілдерімен үлкен кең кездесу болады. Екі ел арасындағы өзара тауар айналымы 2022 жылы 9987 миллионды құрап, бұл өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 2 есе жоғары көрсеткіш көрсеткен. Биылғы жылдың 5 айында ол 316,6 миллион долларға жетті. Бұл жолы Ауған делегациясы елімізге жұмыс сапарымен келді. Делегация құрамында өнеркәсіп министрі, бизнесмендер, банкерлер, салалық компаниялардың басшылары бар. Ауғанстанның Қазақстанға ұсынатын тауарларының түрі көп, бұл дәнді дақылдар, кілемдер, қант, жаңа піскен көкөністер мен жемістер және дәмдеуіштер. Елордадағы конгресс орталығында іскерлік форумы басталып, оның аясында Ауған тауарларының көрмесі де өтіп жатыр. Форумда Қазақстан мен Ауғанстан арасында 15 келісімшартқа қол қойылған. Келісімшарттың жалпы құны 190,8 миллион долларды құрап отыр. Шартқа сәйкес Қазақстан енді Ауғанстанға ауыл шаруашылық өнімдерін, ұн мен өсімдік майын экспорттайды. Қазақстан үшін Ауғанстан ұн экспортының жалпы көлемінің 70%-ін құрайтын басым ұн нарығы болып табылады. Қазіргі уақытта біз экспорттық себепті әр тараптандыру үрдісін көріп отырмыз. Біздің есептеулеріміз бойынша Қазақстан Ауғанстанға азық-түлік, мұнай-химия, металлургия, жеңіл, машина жасау салаларының тауарлары бойынша 500 миллион ақш доллар сомасына жеткізудің экспорттық әлеуетіне ие. Жандос Хамза, Гүлнар Омарова, ТДК ғырғек телеарнасы. 2023 жылдың басынан бері Маңғыстау облысы Жаңаөзен қаласындағы кәсіпорындарда 3 жазатайым оқиға орын алып, нәтижесінде 1 адам қаза тапқан. Осы жылдың шілде айында орын алған оқиға бойынша арнайы тергеу жүргізілуде. Облыста 1-ші жарты жылдықта 15 адам жазатайым оқиғаның құрбаны болған. Бұл қайғылы оқиғалардың барлығы жұмыс орындарында техникалық қауіпсіздік шараларын сақтамаумен байланысты. Статистикаға сәйкес 2023 жылдың 6 айында Маңғыстау облысының кәсіпорындарында 19 қызметкер зардап шеккен. Оның 13-і ауыр жарақат алып, 6 адам қаза тапқан. Бұл жұмыс орындарындағы бақылау мен қырағылықтың әрдайым қажет деңгейде болу керек екенін көрсетеді. Өңір басшысы Нұрлан Ноғаев Жаңаөзенге барған сапарында кәсіпорындарда қауіпсіздік ережелерін сақтаудың маңыздылығын атап өтті. Мемлекеттерде адам шығыны болып отыр. Кеше өзен инвесте болды, өзен энергосервисте болды, бірі электромонтер, бірі жер жауып тұрады. Енді иманы жолдас болсын, қазан артын қайырын берсін, ешкім кінәламаймыз, бірақ әрдайым қырағылық, ең бірші өздерің денсаулық еңбектеріңізге бару, өмірлеріңізге қауіп төнбейтін жағдай. Қандай да бір қауіп болатын болса, басшыларға, мына жерде цехтың бастығы жүр осы жерде, соларға айту керек. Ең бастысы бұл жерде еңбек қауіпсіздігі жігіттер. Еңбек қауіпсіздігі. Сіздер тәжірибелі мамансыздар. Міне күнделікті келгенде инструктаж болады ғой. Күнделікті болады, мерзімді болады, оқыту болады еңбек қауіпсіздігінен. Соған көңіл бөлу керек.
Маңғыстаудағы қарт Каспийдің жағалауы қоқыс полигонына айналып барады. Сайын Шапағатов ауылындағы тұрғындар осылай деп дабыл қақты. Тұрмыстық қалдықтарда демалушылар теңіздің жағасына тастап кете беретін көрінеді. Лас заттар екі айдан бері алынбаған. Аталмыш мәселе экологтарды да алаңдатып отыр. Экоамбассадор Азамат Сәрсенбаев Каспийдің тағдырына алаңдап жүрген қоғам белсенділерінің бірі. Осыдан 2 жыл бұрын сайындағы теңіз жағалауына барып, қоқыс тастауға болмайды деген тақтайшаларды орнатып, лас заттарды өзінің қолымен жинап, көпке үлгі болып еді. Алайда көпшілік тазалық мәдениетіне салғырт қарады. Осыдан бірнеше күн бұрын коммуналдық мекеме 4 тоннаға жуық қоқыс қалдықтарын жинапты. Ол мәселені көтердім, именно вот Сайын Шапағат бойынша теңіз жағалауы. Енді мусор болды, кәдімгідей адамдар білмеймін, түсінбеймін, қалай демалатындарында. Ол кезде көтердік ол мәселені. Сол кезде манағы жергілікті тұрғындардың несіне намысына тиді ау деймін. Барып жинап, мен күшті болып, анау мынау содан кейін барып, мен сол жаққа спонсорлардың көмегімен табличкалар қойдым. Креативный табличкалар да андай мынау емес, қоқыс тастамаңдар деп, анау просто шошқалардың суретін анау мынау деп, кішкене бір адам қызық қарайтындай болды. Енді қазір қарасам, мысалы, алдында барып кеттім, ол қоқыс мана табличкалардың жартысын сындырып тастаған, жартысында мана именно қоқыс тастамаң деген жерлерге барып, наоборот, сол қоқыс үйіп қойған ғой, сол табличкалардың қасына барып. Енді содан кейін не дейсің енді? Қайдағы мана культурада, мысалы, айтады ғой, мәдениет жоқ, демалу мәдениет жоқ. Көк айдынның жағалауы полиэтилендік пластикалық ыдысқа лық толы. Қоқыстар теңізді ластап жатыр. Шомылу маусымы басталысымен аймақ тұрғындары Каспий теңізінің жағасында демалғанды ұнатады. Басқа өңірлерден тіпті шетелден арнайы келетін меймандар да көп. Ластаттардың жаз басталысымен алынбауына әкімдік пен тазалаушы мекеменің арасындағы келіспеушілік себеп болып, сол үшін уақытылы алынбапты. Ақшұқыр, Сайын Шапағатов ауылдары бізде теңіз жағасында орналасқан. Ақшұқыр ауылында және Сайын ауылында ана тұрғындардың теңізге түсуіне ыңғайлы жерлері бар. Ал жаңа Кисой компаниясының қасында орналасқан жерде 27 шақырым, 28 мен 27 шақырымның ортасындағы теңіз жағалауы өте ыңғайлы, мына шомылуға жақсы жерлерді. Күн ыссы болған кезде сол жерден Ақтау қаласынан және де басқа жақын жердегі ауыл қалалардан бізге келіп демалушылар көбейеді. Сол жердің теңіз жағалауына жақын жерде біз қоқыс жәшіктерін орнастырып қойдық. Ол жерге апарып салмайды, теңіз жағалауына жаңағы тамағын пісіреді, көлінің дәл суын тастап кетеді. Сосын бір қартта келіп пакеттерін тастамайды, сондықтан қоқыс сол жерде жиналып қалып жатыр. Айта кетейік, демалыс күндері 200-ге жуық көлік пен демалушылар ауылдағы жағалауға келеді екен. Оның барлығы арттарында қалған қоқысты тазалап кетпейді. Қазір бұл жағалау жекенің меншігінде. Жуық арада арнайы қоршау қойылып, мұнда теңізге шомылушылар келе алмауы әбден мүмкін. Жасұлан Мұқанмұқағали, Нұрдәулет, арнайы ТТК ақырғы үшін Маңғыстау облысынан. Түнгі клубтағы өлім, Ақтөбедегі қанды оқиғаға қатысты іс сотқа жолданды. Түнгі клубта екі адамды өлтірді деген күдікке іліккен күзетшілерге қатысты қылмыстық іс бойынша сот алды тыңдауы өтті. Қоғамда резонанс тудырған 104 томдық қылмыстық істе 16 айыпталушы, 6 жәбірленуші бар. Арна тілшісі тақырыпты жалғастырсын. Оқиға былтыр қазан айында болған. Ақтөбедегі Елек өзенінің жағасынан екі адамның денесі табылды. Екеуін де азаптап өлтірген. Кейін қайғылы жағдай миллиардер түнгі клубында болғаны анықталды. 2022 жылы 26 қазанда сағат 12 шамасында түнгі клубқа 4 адам көңіл көтеруге барған. Бірақ соңында олар мен мекеме күзетшілерінің арасында жанжал туындайды. Клуб басшысы қарамағындағы күзетшілеріне оларды әдейі өлтіруді бұйырған. Әрі қарай күзетшілер жәбірленушінің бірін сыртқа алып шығып, жерге ұрып құлатып, басынан теуіп, денесіне пышақ сұққан. Олар жәбірленушілерді қасақана қазаға ұшырату мақсатында би алаңындағы адамдардың көзінше VIP-кабинаға кіргізіп, ұрып соғуды жалғастырған. Полиция бұл іске қатысы бар 16 адамды ұстады. Бұл клубтың күзетшілері мен жалға алушысы. Оларға бірден бірнеше бап бойынша айып тағылды: кісі өлтіру, қастандық, ұрлау және бұзақылық. Түнгі мекемені жалға алушы қылмысты жасырғаны үшін сотталады. Жүк салғыштың есігін аяқтарымен теуіп ашып, аталған қиылыста орналасқан лимонад асханасына жан сақтау мақсатында қашып барған. Осы уақытта аталған автокөліктің артында келе жатырған Түктібай басқаруында болған ВАЗ-2114 автокөлігінің алдыңғы және артқы орындықтарында отырған Мұхамбетшәріп пен Мырзабаевтар
қасақаны адам ұрлауға, кейіне өлтіруге алып бара жатқан алдын ала сөз байласқан адамдар тобы. Іс жүргізу барысында клубты жалға алушы мемлекеттік тіркелмеген күзетті ұйымдастырып, күзетші ретінде еш рұқсаты жоқ, спортқа бейім, арнайы машықтанған, өзіне бағынатын 10-нан аса адамды жинағаны белгілі болды. Айдана Каримова, Жомарт Тойбергенов, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласының мұз сарайында дау шықты. Мұз айдынында жаттығатын балалардың ата-аналары жаттығу уақытының қысқаруына және спорт кестесінің үнемі ауысуына наразы. Ата-аналар өздерінің шағымдарын спорт мекемесінің басшылығына және облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасының өкілдеріне жолдады. А что вы на шорт-трек не говорите, что им дали 4 тренировки? Вы что их не двигаете? Шорт-трек мало! А шорт-трек это? Вот вам еще и мало! Вы нас задушили здесь! Мұз спорт сарайында нағыз жанжал туындады. Мәнерлеп сырғанау, шорт-трек және шайбалы хоккей спорт секцияларына қатысатын балалардың ата-аналары жаттығу уақыты дұрыс қойылмағанын айтып наразылық білдірді. Соңғы жылдары қысқы спорт түрлерімен шұғылданатын балалар саны едәуір артты. Осыған байланысты мұз сарайында орын жеткіліксіз. Негізгі проблемалардың бірі бастауыш сынып жасындағы балалардың қосымша жаттығулары таңғы 6-да басталса, кейбіреулерінің үйірмесі кешкі 11-де аяқталады. Маленьким детям нашим балаларымыз үшін жанымыз ашиды. Мұз сарайының ескі, жағдайы дұрыс жасалмағаны жайлы тіптен сөз қозғап жатқан жоқпыз. Бірақ балалардың режимі дұрыс емес, тіпті обал. Кіші баламның қосымшасы таңғы сағат 6:15-те басталса, үлкенімнің қосымшасы кешкі 11-ге жақын аяқталады. Біздің өңірден шығып жатырған қаншама әлем чемпиондары, олимпиада чемпиондары бар. Жаңа мұз сарайын салуды талап етеміз. Барлық сауалдар мен көпшіліктің талабы Батыс Қазақстан облысы спорт басқармасының өкілдеріне жолданды. Облыстық спорт басшылығы сабақ кестесін барлығына барынша ыңғайлы болатындай етіп реттеуге тырысатынын айтты. Оқу жаттығу уақытының жағы аздығы және оның жетіспеушілігі. Яғни бізде күні бүгінге мұз сарайындағы оқу жаттығу кестесі таңғы 6-дан кешкі 11-ге дейін қойылып отыр. Себебі жылдан жылға мұзда мұз спортмен айналысатын спортшылардың саны өсуде, а біздегі жаңа мұз сарай ол біреу ғана, сондықтан нагрузкасы өте көп. Осындай проблем күнге туып отыр. Сондай ақ облыстық спортта жаңа спорт мекемесін салу қажеттілігі туралы мәселе бұрыннан бар екенін атап өтті. Бізде ең басты спорт түрі жаңа олимпиадалық спорт түрі шорт-трек. Бізде приоритетке ие жаңа мәнерлеп сырғанауымыз бар және балалар хоккейі бар. Міне осы үш спорт түрі бізде басымдыққа ие, сондықтан осы үш спорт түріне ыңғайлы сабақ кестесін 1 қыркүйектен бастап жасақтайтын боламыз. Жаңа мұз сарайын салу Батыс Қазақстан облысы басшылығының назарына алынатын болады. Айдана Каримова, Нұрлан Кунашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысы әкімінің баспасөз қызметі Балтаевтың жұмысынан босатылғанын ресми түрде хабарлады. Аймақ басшысының өкімімен облыс әкімінің бірінші орынбасары Балтаев Қазақстан республикасының заңдарында белгіленген міндеттер мен шектеулерді сақтамаған үшін жұмыстан босатылды делінген хабарламада. Ержан Талғатұлы Балтаев 1983 жылы дүниеге келген. Еске сала кетейік, бұдан бұрын Антикор Батыс Қазақстан облысы әкімінің орынбасары ұсталмағанын хабарлаған. Кейбір бұқаралық ақпарат құралдарында және телеграм арналарында Батыс Қазақстан облысының әкімінің орынбасары мен Ақжайық әлеуметтік кәсіпкерлер корпорациясының экс-басшысын сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметтің ұстағаны туралы ақпарат таратылды. Бұл ақпарат шындыққа сәйкес келмейді. Аталған азаматтар ұсталған жоқ делінген хабарламада. Батыс Қазақстан облысының мәслихат депутаттары Қаратөбе ауданына барды. Халық қалаулары жұмыс сапары аясында мектеп және жол құрылысының барысымен танысты. Сондай-ақ мердігер мекеме басшыларына құрылысты сапалы жүргізуді, жергілікті тұрғындарды еңбекке тарту мәселелерін назарға алуды тапсырды. Республикалық жолда орналасқан ауылдардың жағдайын ұлттық қор трансферттер есебіне жақсарту шаралары жалғасуда. Солардың бірі Қаратөбе ауданындағы Қоскөл ауылы. Қазір мұнда елді мекен кіреберісіндегі 9 шақырым жолды жөндеу басталған. Енді мердігеріміз қазір жұмысын жасап жатыр, өз жұмысын. Әзірге биылға осы 4,5 километр жөндеп аяқтап беретін болады. Біздерге енді халық үшін бұл игі іс. Қазір халық қуанып жатыр сол үшін.
Жұмысшылар құрылысты жеделдетуге тырысқанымен жауын шашын мүмкіндік бермей жатқанын айтады. Сәйкесінше құрылыс мерзімінен кешігіп тапсырылады. Учаске басында болған облыстық және аудандық мәслихат депутаттары құрылыстың қанағаттанарлық деңгейде емес екеніне көз жеткізді. Жоспарланған уақытында тапсырылмаған жұмыс ауыл мен ауданға қатынасты қиындатады, дейді Ақжол Қазақстанның демократиялық партиясы атынан сайланған облыстық мәслихат депутаты Ержан Хасанов. Қоскөл ауылының жаңа 9 шақырымдық жолының өзінің жаңа тек танысып кеттік. Бұған бұйырса ақша жартылай 50% бөлінеді. Осы қазіргі таңда бөлінеді. Негізі былай неше 5 техника жасап жатыр екен, жаңа таныстырып өтті. Бірақ сонда да бұл баяу. Екі жұмыста негізі өте баяу. Енді бұлар қазір таңда мына ертең облыстық мәслихат сессиясында жаңа жол партиясында жаңа ертең нелерде көтереміз тағы бұл мәселені. Алханкөлдегі мектеп құрылысы қарқынды. 60 орындық шағын жинақты мектеп жаңа оқу жылының 2-ші 90-ында тапсырылмақ. Мердігер 4 жергілікті тұрғынды уақытша жұмыспен қамтып отыр. Құрылыс көлемі 1500 шаршы метр құрайды. 60 орындық мектеп, жалпы мектеп барлық ішіне құрал жабдықтарымен, спорт алаңдарымен қамтылған. Барлығы енді материалдарымыз жергілікті осы Қазақстанда өндірілген заттармен алынып жатыр. Халық қалаулылары құрылыстың 80% орындаған жұмысшылардың еңбегіне оң бағасын берді. Хангөл ауылындағы мектеп, ол Қарашығанақ компаниясының есебінен салынып жатырған мектеп. Ол мектептің қарқыны жалпы жаман емес, жаңа өзіміз көрдік. Екінші 90-ға, яғни оқу 90-ына Қарашығанақ бітіреміз деп отыр. Бұл мектептің құрылысы жаңа жергілікті қалдығайты компаниясы атқарып жатыр. Сол себептен біз кішкене оған былайша айтқанда сенімдіміз. Иә, жергілікті мердігер болғасын жерде өзіңіз білесіз, олар жаңағы көбінесе жан ашып сол жаңағы жергілікті азаматтар болғасын жаңағы тырысып жатыр. Қаратөбе ауданындағы аталған қос құрылыс облыстық мәслихат және өңірдегі Ақжол Қазақстанның демократиялық партиясының бақылауында болмақ. Депутаттық корпус қомақты қаражаттың тиімді жұмсалуымен қоса жұмыстың сапалы атқарылуын қадағалайды. Биыл республикалық бюджеттен өңірлерді дамытуға 180 миллиард теңге бөлінген. Сайлауалды бағдарламаның орындалуына көз жеткізу мақсатында елді мекендерді аралаған арнайы комиссияның сапары Шалғын ауылында жалғасты. Айым Сүлейменова, Нұрлан Қонашев, Аймұрат Жағып бар ТДК 42 телеарнасы. Сырма ауданында көктемгі тасқын кезінде 8 отбасының баспанасын су басқан. Облыстық мәслихат депутаттары ауданға жұмыс сапары аясында жөндеу жасалып жатқан шаңырақтың бірінде болды. Ауыл тұрғындары қоғамдық және ардагерлер кеңесінің мүшелері де халық қалаулыларына ұсыныс өтініштерін жеткізді. Өлең тауылының тұрғыны Максим Суровцев тасқын су басқан баспанасын ретке келтіріп жатыр. Ауыл тұрғыны қарагөзге дейін құрылыс жұмыстарын бітіріп, амалы жоқтан қаланы уақытша паналаған анасын үйіне әкелуді армандайды. Өйткені тұрғын үйді су басқан мезетте пәтер ішін сыз тартып, тұруға жарамсыз күйде болған. Сыртқы сылауы да жаңартуды қажет етеді. Мен көбіде базаға алып деп отырмын ғой енді өзімде. Сонымен күз болып қалды, күзге дейін бітіремін деп отырмын. Суға кетіп зардап шектік енді мына бәрін. Заңның бәрін істеп жатырмын, айналасын. Өзім жалғызым істеп жатырмын. Ешкім көмектесіп, ешкім не етіп жатқан жоқ. Берген 100 мыңнан 400 мың берді, ол 400 мың жетпей қалды жаңағы. Енді өзім қосымша міне жетпей жатыр, міне көріп тұрсыздар, міне сол материал сатып алып жатырмын енді қалған жерде. Сырым ауданына жұмыс сапары аясында облыстық және аудандық мәслихат депутаттары тасқын судан зардап шеккен азаматтардың шаңырағында болды. Отбасыларға жасалған көмектің дер кезінде берілгеніне көз жеткізген халық қалаулылары бұл жұмыстар Ақжол, Аманат партияларының бақылауында екенін атап өтті. Ал қолдау шараларына келсек, ауыл тұрғындарының жағдайымен танысып, оны жақсарту бағытындағы жұмыстарды атқаруда аудандық мәслихат депутаттарының ықпалы зор деп бағалады ақжолдық депутат. Жақсы бір қанағаттанарлық жұмыс жүріп жатыр. Жергілікті биліктің қазіргі осы тұрғындармен өзінің қоян-қолтық жұмысын көрсетіп тұр. Сондықтан сол байланыс бола беру керек, табу керек, халықпен араласа білу керек. Сосын мәселені көтере білген халықтың бұлар дейтін жоғары бізге жеткізе біліп, біз әрдайым ар жақтан мәжіліс, сенат депутаттан жеткізіп, бұларғанда шешімін таба білуіміз керекпіз ғой. Өлең төзеніне жақын орналасқан тағы 7 үйдегі жағдайда осындай. Арнайы комиссия құрылып, бұл отбасылардың есепшоттарына қаражат аударылып, құрылыс материалдарымен көмек көрсетілген. Жетіспеген құрылыс жабдықтары демеушілер арқылы қайта толықтырылады, дейді аудан басшылығы. Аудандық бюджеттен қаржы осы 8 үйге материалдық көмек ретінде 172 мың теңге, 500 теңге берілді. Сонымен қатар Қызылай жаңағы қоғамдық қорынан дейтін әр отбасындағы кісі басына 100 мың теңгеден
көмек көрсетілді. Сонымен қатар Ақжай қоғамдық қорынан біздер комиссия шығып қанша материал керек, қанша жаңадай құрылыс материалдары, сонымен қатар тағы да басқа да заттар керек, соның бәрін есебін шығарып бұл кісілердің барлығына әкеліп бердік. Көмектесті ғой, гравий әкеліп беріп жатыр, бәрін әкеліп беріп, цементін әкеліп беріп, бәрін әкеліп берді. Дұрыс. Не керек? Ауыл тұрғындарын мазалаған бірқатар мәселе бар. Соның бірі ауданмен байланыстыратын Қособа ауылының жолы болатын. Биыл екі мердігер анықталып, жыр болған елді мекен жолын орташа жөндеу басталды. Қоғамдық және ардагерлер кеңесінің мүшесі көтерген әлеуметтік мәселелер де облыстық мәслихат бақылауына алынып, байланыс үзілмейді. Айым Сүлейменова, Еркебұлан Серікұлы, Нұрлан Кунашев, Аймұрат Жақыпбар, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласының әкімдік өкілдері орталық базар аумағында рейдтік шара жүргізді. Орталық базар аумағындағы заңсыз сауда мен көшедегі ашық аспан астындағы сауда нысандарын бақылауға алып, тексеру шараларын күшейтті. Мамандардың айтуынша, алдағы уақытта мұндай шаралар жүйелі түрде жүргізіліп тұрады. Базар айналасына лезде топтасып алған саудагерлер осында кәсібінен нәсіп тауып, жан бағып отырғандарын басқа барар жер, басар тауы жоқ екен, көшедегі сауда нүктелеріне тыйым салуға мүлдем қарсы екенін айтып шулап қоя берді. Кейбірі тап осы жерге павильон тұрғызуды талап етіп, ашық базар салсағана кәсібін заңдастырып салық төлейтіндерін жеткізді. Ал бір қатары мемлекет қазынасын қомпайтып отырмыз деп те уәждерін айтады. Жабайы батыр дейді, бірақ осы жабайы батырмен біз күнімізді көріп отырмыз. Мені, например, мен 58-де, мені ешқайда жұмысқа алмайды. Маған әкімет, үкімет маған жұмыс тауып беретін жоқ. Жұмыс жоқ еш жерде. Мен қайда барам, например, семьямды қалай атырайым? Мен мынарда қазір ипім бар, налогым төлеп тұрмын. Осы арада мен 4 адам, 4 семья жұмыс жасап отырмыз. 4 адамның семьясын атырап отырмыз. Поэтому мен мынардан ешқайда кете алмаймын. Бұл орындардағы өнімдер санитарлық нормаларға сай келмейді. Ашық-шашық сатылатын салаттар, ешбір сертификат жоқ сүт өнімдері, жайылған түрлі нандар мен тәттілер. Бір сөзбен айтқанда, жайма базардан керегіңнің бәрін табасың. Ал бұл базарларда өздеріңіз көріп тұрғандай, жолдың барлығын жауып, адамның аяғына жабай сауданың көрін қыздырып отырған саудагерлер. Бұған бүгін болмаса да, қысқа мерзімде тоқтау болады дейді сала өкілдері. Жыл басынан бері полицейлер әкімшілік құқық бұзушылық бойынша саудагерлерге 2 миллион теңгеден аса айыппұл салыпты. Базардың ішінде тұрған сатушылардың арыздар түсінеді оларға. Оларға бәсекелестік кетіреді. Олар мұнда аренда төлемейді. Аренданы неге төлемейді десе, аренда қымбат деп айтады. Әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 505-ші бабына сәйкес абаттандыру қағидаларын бұзған шағын бизнес иелеріне 10, орта кәсіпкерлерінің санына 20, ірі бизнес сандарына 100 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Рейд кезінде осы талаптар жөнінде айтқан сала мамандары заңсыз сауда орындарын тарату бойынша жұмысты жалғастыра беретіндерін де жеткізді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Осы сәтке дейін келіп түскен жаңалықтар легі осындай болды. Осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерде немесе tdk42.kz сайтынан біле аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан. KKZ 170 мың теңгеге дейін қолма-қол ақшамен 170 теңгеге 30 күнге дейін шағын несие рәсімдеңіз. Мекенжайы бойынша Құрманғазы көшесі 167, Құрманғазы көшесі 80, Солтүстік шығыс 47-2, Жәңгірхан көшесі 18-2.